Елдің басты ақпараттық арнасында Prime Time хабары студияда Жайна Гүл төлеміз. Біздің шығармашылық ұжым бүгін екпін салатын тақырыптар мыналар. Таразда құмар ойындарға берілген бұрынғы қызметкер 6 жылға сотталды. Жастар басқармасының экс-қызметкері бәстігі 500 миллион теңге ұтылған. Оралда газ жарылып, дамханалардың бірінде өрт шықты, салдарынан 3 адам мерт болды. Талдықорғанда әкімдік қызметкері мен мердігер мекеме өкілі ұмырласып, 250 миллион теңгеден аса қаржы жымқырған. Оралда дәмханада болған жарылыстан 3 адам мерт болды. Үйіндінің арасынан тағы бір адамның денесі табылды. Ал зардап шеккен 6 тұрғынның 4-өнің жағдайы ауыр. Жабық ми жарақатын алып, денесін күйік шалғандар жансақтау бөлімінде жатыр. Бұл туралы облыстық денсаулық басқармасының басшысы айтады. Зардап шеккен 2 ер адам Өзбекстанның азаматы, қалғаны қала тұрғындары екен. Бір адамы тексеріліп үйіне жіберілді амбулаторлық емге. Тағы да бір адам жағы бет және мойын тұсының күйігіне жеңіл күйігімен травматологиялық бөлімшеге орналастырылды. Қалған төртеуі жансақтау бөлімінде жағдайлары өте ауыр. Біреуінде жағы екі жақты пневмоторакс және оң жақ иығының сүйегінің орта белінен сынуы. Сонымен қатар төртеуінде де жағы жабық ми жарақаттары, төртеуінде де өте қатты күйік шалған. Төтенше жағдай қызметінің мамандары қирандының астында тағы да адамдар болуы мүмкін екенін жоққа шығармайды. Жарылыс табиғи газдың қоспасынан болған деген болжам айтылды. Қазір қылмыстық іс қозғалды. Екі қабатты ғимараттың дүмпудің күшті болғаны сонша іргедегі 5 қабатты үйдің терезесін қиратып кеткен. Екілер шамасында жаңа мына жерде қатты жарылыс болды. Мен жерде тұрып отқан шошып кеттім де. Тезде шағылып түсті бұл жерге. Балконға бір жаққа қарай көріп тұрсың ғой жоғары. Қазір немен салапатпен жауып қойдым да. Сосын сыртқа қарадым, ойладым машина бірден жарылған бар деп. Қарасам бір жерде капы жарылған екен де. Мына капы енді 24 сағат жұмыс істейді де. Бұл халел капы жаңағы айтады газ баллон жарылды деп естіп жатырмын сондай. Жаңа әлі күнге адамдарды іздеп жатыр да. Жаңағы бір екі бала жоқ дейді. Осында жұмыс істейтін. Ал Майғайын алтын кен байыту комбинатында құтқару жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Төтенше жағдайлар қызметінің хабарлауынша әлсін-әлсін топырақ пен тас құлап жұмысқа кедергі келтіруде. Құтқарушылардың өміріне қауіп төнбес үшін опырылған жерлер нығайтылды. 4 адам отырған автобустың 150 метр тереңге құлап кеткен туралы бұған дейін айтқан болатынбыз. Құтқарушылар мерт болған 2 адамның денесін жердің бетіне алып шықты. Тағы 2 адам іздестіріліп жатыр. Апаттық құтқару жұмыстарына Павлодар облысының құтқарушылары, әскерилендірілген авариялық құтқару қызметтері мен жергілікті атқарушы органдардың құтқарушылары жұмылдырылған. Барлығы 73 адам 17 бірлік техниканың көмегімен іздестіру жұмыстарын жалғастырып жатыр. Ал Жетісу облысында қар құрсауында қалған 48 адам құтқарылды. Шаралдан Достыққа қарай бағытталған жүк көлігінің жүргізушілері теректі аймағында қалып қойған. Оқиға орнына жеткен төтенше жағдайдың мамандары тауар тасымалдаушыларды Достық стансасына жеткізді. Тексере келе 40 адам Ресей және Беларусь елінің азаматы екені анықталды, қалған 8-і қазақстандықтар. Айта кетейік, қазір Шарал Достық бағытында боран соғып тұр. Осыған байланысты жолдар жабық.
Солтүстік Қазақстан облысының тұрғындарының жағдайы ерекше назарда. Аймаққа парламент сенатының депутаттары барып, тұрғындардың талап тілектерін тыңдады. Өңірдегі аудан орталықтарындағы жылу қазандығын жөндеуге былтыр 760 миллион теңге бөлінді. Тозығы жеткен қондырғылар ауыстырылып, құбырлар жаңартылған. Бұл Мамлютка қаласындағы қазақ мектеп интернаты. Қазір мұнда жергілікті балаларды айтпағанда ауылдардан келіп білім алатын 50 оқушы тұрады. Оқу ордасы бұған дейін көмірмен жылытылатын, ал биыл орталық қазандыққа қосылды. Мектебіміз өте жылы, жайлы. Бізде енді интернат болғаннан кейін мектеп ғимараты да, интернат ғимараты да барлығы жылы, көңілімізден шығады. Орталық қазандық 2016 жылы салынған, бірақ былтырғана сенімді басқаруға беріліп, іске қосылды. Парламент сенатының депутаттары осы нысан жұмысымен танысты. Олар бұған дейін жергілікті халық көтерген су мәселесін шешуге оң ықпал еткен болатын. Мамлюттің тұрғындары ауызсу мәселесін көп көтерген болатын. Сондықтан да өткен жылы біз бюджеттен 2024-2026 жылдың бюджеті қарастырылған кезде осы елді мекендегі үш кезек бар екен. Соның екінші, үшінші кезеңіне қаржы бөлу мәселесін көтеріп, сол мәселені нақты шешкен болатынбыз. Мамлютка қаласында 6000-ға жуық адам тұрады. Орталық қазандыққа жер үйлерді де қосуға болады. Биыл Мамлютка қаласын орталықтандырылған жылыту жүйесімен қамтудың үшінші кезеңі жүзеге асырылады. Ол бойынша аудан орталығында жаңа желі салынады деп жоспарланып отыр. Жоба құны 165 миллион теңге. Бұл 12-2 қабатты тұрғын үймен бірнеше әлеуметтік нысанды қосуға мүмкіндік береді. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, солтүстік Қазақстан облысы, 24 кезет. Бірінші қаңтардан бастап елде жәрдемақы мен зейнетақының мөлшері артты. Атап айтқанда, жәрдемақылардың барлық түрімен базалық зейнетақы 7%-ке, ал ынтымақты зейнетақы 9%-ға көтерілді. Сонымен қатар, баланың дүниеге келуіне байланысты берілетін жәрдемақының көлемі де ұлғайды. Сондай-ақ, көпбалалы отбасыларға берілетін жәрдемақы жоғарылады. Мәселен, 4 баласы барларға 59 183 теңге, ал 10 баласы бар отбасыларға мемлекеттен 147 680 теңге көлемінде жәрдемақы төленеді. Шетелде шығарылған заңсыз активтер елге инвестиция түрінде қайтарылуы мүмкін. Бас прокуратура өкілдері осылай дейді. Бүгінде сырттан 600 миллион долларға жуық актив Қазақстанға қайтарылған. Әдетте елден заңсыз шығарылған қаражаттың ізін табу оңай шаруа емес. Десе де заңсыз игерілген қаражаттың қай жерлерде сақталғанын халықаралық келісімдер аясында прокурорларға белгілі болды. Офшорларға қатысты соңғы деректерді бұл нарық айдарынан білейік. Сонымен ғазиза, қаражат көбіне қай елдерден қайтарылды? Қайырлы кеш, Жайнагүл. Негізі офшорлардың географиясы өте кең. Мысалы, бас прокуратураның деректеріне сай, Қазақстаннан заңсыз шығарылған активтер бұл Мэн аралы, Британдық Виргин аралы, Мальта, Кипр, Сейшел аралдарында болуы мүмкін. Бірақ негізінен мұндай активтерді ақшаны табу және қайтару қиын елдерде сақтайды. Жай жапсарын сәлден соң айтып беремін. Жыл сайын әлем елдері офшорларға аударылған қаражаттан 480 миллиард доллар салық жоғалтады. Оның 311 миллиард доллары трансұлттық компаниялардың еншісінде болса, қалғаны олигархтардың өз табысын салық паналарына шығарғаннан тіркеледі. Бұл туралы Tax Justice Network басылымы 2023 жылғы әділ салық жағдайы туралы баяндамасында келтірді. Ол жаһандық деңгейде салықтық заң бұзушылықтарға қарсы белсенділерді біріктіретін халықаралық үкіметтік емес ұйым. Егер тиісті шаралар қабылданбаса, алдағы 10 жылда әлем елдері 4 триллион доллардан астам салықтан айырылады. Зерттеушілер осындай ескерту жасады. Болашақта мемлекеттік қаржы шығындары дүниежүзілік денсаулық сақтау саласына кететін шығындарға тең болады, дейді мамандар. Олардың айтуынша, офшорлардың кесірінен әлем секунд сайын бір медбикенің жылдық жалақысына тең соманы жоғалтады. Жекелей алғанда офшорлық аймақтардың жұмысы заңға қайшы келмейді. Әлем елдерінің салықтық жеңілдіктер енгізуі қалыпты жағдай, дейді мәжіліс депутаты Азат Перуашев. Әсіресе мұнай, бағалы металдар мен өнеркәсіп орындары жоқ мемлекеттер қазынаны толтыру қамын ойлап, осындай бағдарламаларды қабылдайды. Олардың саясатына жаһандық деңгейде ешкім тыйым сала алмайтыны анық, сондықтан өзге елдердегі салықтық жүйемен күреспей, өз еліндегі заңсыз ақша аударуға тосқауыл қою маңызды. Азат Перуашев
пікірінше, офшорларға аударылатын ақшаны азайту үшін бизнесті заңдастыру тетіктерін жеңілдету керек. Сонымен қатар, мемлекеттік сатып алулар кезіндегі жемқорлықпен күресіп, квазимемлекеттік секторда да осының жолын кескен маңызды. Депутаттың айтуынша, шетелге заңсыз ақша аударудың негізгі көздері осы. Пресечение коррупции. Заңсыз ақша айналымының негізгі көзі пара. Қазір параны конвертке салып бермейді. Мысалы, жол құрылысында автобан салуға жобаны мақұлдайды. Ондағы еншілестердің үлесі миллиондаған доллармен есептеледі. Үлкен соманы банк операциялар арқылы өткізеді. Ал сұрақ туындамас үшін өтірік келісім шарт жасап, шетелдік шоттарға аударады. Артық ақшаның неге кеткенін әрине ашып айтпайды. Өйткені ол пара алушының үлесі. Осы жүйені қатаң бақылау керек. Заңсыз ақша аударумен күресте ұлттық банкті пайдалануға болады. Оған сыртқы транзакцияларды бақылау тетігі берілген. Ұлттық банктің сыртқа кететін қаржыны бақылаумен қатар күмәнді транзакцияларды тоқтату құқығы бар. Шетелге заңсыз шығарылған активтерді анықтау үшін енді жасанды интеллект қолданылады. Бұл туралы бас прокуратура мәлімдеген. Бүгінге дейін Қазақстанға жалпы құны шамамен 1 триллион теңге болатын активтер қайтарылды. Соның ішінде капитал, жылжымайтын және жылжитын қымбат мүлік бар, коммерциялық нысандар, акциялар, кәсіпорындар, жер телімдері, бағалы металдар мен асыл тастар мемлекет меншігіне алынды. Соның шамамен 600 миллион доллары шетелден әкелінген активтер. Қаржы министрлігінің хабарлауынша, биыл ұлттық заңнама тағы өзгереді. Бұдан бұлай шет мемлекеттерден арадағы сомасы 50 мың доллардан асатын операцияларда назарға ілінбек. Ал ұлттық банк осы көлемдегі операциялар туралы қаржы министрлігін құлақтандырып отырады. Капиталды қайтарудың екі нұсқасы бар – ерікті және мәжбүрлі. Бұл ретте тізілімге енуі мүмкін тұлға комиссияға келіп, өз еркімен мүлікті қайтаралады. Оның қандай мүмкіндіктері бар? Біріншіден ол өңірлердегі моноқалалардағы маңызды әлеуметтік-экономикалық жобаны таңдап, қаржыландыралады. Бұл опция заңмен қарастырылған. Не болмаса ақшалай әкеле алады. Ол үшін арнайы есепшот ашты. Үшінші нұсқа ол заңсыз шығарылған активтерді мүлік түрінде акциялармен, облигациялармен немесе бағалы қағаздармен қайтаралады. Осы мақсатта біз оны басқаратын компания құрдық. Заңсыз игерілген активтерге қатысты соңғы жаңалықтар осы. Жаңалықтар өте қызық екен, рахмет. Алдымыз хабарымызды жалғастырамыз. Талдықорғанда әкімдік қызметкерлерімен мердігер мекеменің өкілі 250 миллион теңгеден аса қаржыны жымқырған күдіктілердің қылмыстық әрекетін прокуратура анықтады. Құзырлы орган өкілдерінің мәліметінше, құрылыс бөлімінің маманы мен компанияның қызметкері алдын ала сөз байласып, жалған акт әзірлеген. Осылайша құжатта жұмыс атқарылды деп көрсеткен. Көпқабатты екі үйдің құрылысына қатысты арнайы сараптама тағайындалып, кінәлілерге соттың шешімі шығарылды. Сот үкімет үш тұлға, оның ішінде әкімшілік қызметкері қылмыстық кодексінің 189 бабы 4 бөлігі 2 тармағына сәйкес кінәлі деп танылды, 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Сот үкімі заңды күшіне енген жоқ. Алтаразда жастар басқармасының бұрынғы қызметкері бәстігі 500 миллион теңгеге ұтылған. Дүлмұрат Хармақұлов құмар ойынға ақша алу үшін туыстары мен достарынан өтпейтін тендерге қатысуға үгіттейді. Оған сенген жақындары 200 миллиард теңгеден астам ақша мен екі пәтерін сеніп тапсырған. Қалалық прокуратура мамандарының мәліметінше алаяқ алдымен өзі қаржы алып, оны үстемемен қайтарып отырады. Осындай жүйемен 2 жылда 15 тұрғында алдап соғыпты. На сегодняшний день 205 миллионов и свыше потерпевшие не восстановлены. Дүлмұрат Хамрақұловқа аса ірі көлемде алаяқтық жасаған деп айып тағылды. Сот оны 6 жыл 8 айға бас бостандығынан айырды. Жазасын жалпы режимдегі түзеу мекемесінде өтейтін болады. Сондай-ақ 10 жылға мемлекеттік сатып алу саласында барлық қызметпен айналысуға тыйым салынды. Мемлекет басшысының шешімі қаңтар оқиғасы кезінде елді тығырықтан алып шықты. Осыған байланысты мемлекеттің саяси жүйесінде өзгерістер болған жоқ. Қазақстандық белгілі саясаттанушы Марат Шейбутов өзінің баяндамасында осындай шешімге келген. Сарапшылардың пікірінше, бірқатар атқамінерлердің өз мәртебесін сақтап қалуға ұмтылуы, қоғамдық саяси өмірде нақты өзгерістердің болмауы, құқық қорғау органдарының қылмыскерлермен бірігіп кетуі қаңтар оқиғасына себеп болды.
Я постарался вот собрать, во-первых, хронологию событий. Мен оқиғалардың хронологиясын құрастыруға тырыстым. Сәйкесінше негізгі себептерді талдап шықтым. Ең негізгі көлемді материалдарды, деректі фильмдерді, бағдарламаларды жинадым. Содан кейін барлық нұсқаларды сараптап шықтым. Бұл халықтың наразылығы. Түрлі түсті революция немесе мемлекеттік төңкеріс деген нұсқаларды түгелдей талдауға тырыстым. Соның ең соңғысы басқаларына қарағанда әлдеқайда сенімді болды. 2022 жылдың қаңтары тәуелсіздігіміздің тарихындағы қасиетті дата ретінде есте қалды. Қаңтар оқиғасы жайында деректі фильм бүгін 20:30-да арнамыздың эфирінен көрсетіледі. Алда көретіндеріңіз. Өткен жыл Қазақстан үшінде, Өзбекстан үшінде демократиялық әм әлеуметтік-экономикалық қайта құру кезеңі болды. Президенттің таяуда республикалық басымға берген сұхбаты Өзбекстанда да талқыланып жатыр. Биыл біз төрағалық ететін ұйымдардың күн тәртібіндегі тақырыптар. Сыркөз сарапшылар Қазақстан төрағалық ететін шаралардан не күтеді? Біздің студиямызда сарапшылардың пікірі. Иран президенті зират маңындағы жарылысты жауапсыз қалдырмайтынын жеткізді. Халықаралық қауымдастықта кінәлілерді жауапқа тартуды шақырып отыр. Ал Ұлыбритания ел тарихындағы ең ұзақ еру жалғасып жатыр. Жаһандағы бүгінгінің басты жаңалықтарын келесі топтамадан білейік. Иран билігі Керман қаласында болған ланкестік әрекетті жауапсыз қалдырмайды. Президент Ибрахим Раиси жарылысты ұйымдастырғандардың барлығы жазасын алады деп мәлімдеді. Кеше генерал Касем Сулеймани жерленген зират маңында екі бірдей жарылыс болып, 100-ге жуық адам қаза тауып, тағы 200-ден астамы жарақат алған еді. Әзірге терактіні кім ұйымдастырғаны белгісіз. Әлемнің бірқатар елі Иран халқына көңіл айтып, шабуылды қатаң айыптап жатыр. Ал Біріккен ұлттар ұйымы ланкестік әрекетке кінәлілерді жауапқа тартуға шақырды. Ұлыбританияда кіші санаттағы дәрігерлер ел тарихындағы ең ұзақ ереуілді жалғастырып жатыр. Наразы топ еңбекақыны кемі 35%-ға көтеруді талап етуде. Сондай-ақ еңбек шарттарын жақсартуды сұрайды. Елде кейінгі айларда мұндай наразылық акциялары жиілеп кетті. Бірақ бұл жолғысы 6 күнге жалғасып, ең ұзақ ереуіл болғалы тұр. Ал қазір елде тұмау секілді аурулар өршіп барады. Соның салдарынан 1 миллионнан астам адамға медициналық көмек көрсетілмейтін түрі бар. Мынау Қытайдың Цянси провинциясы. Айналада ештеңе көрінбейді. Өйткені Цянсиден бөлек Қытайдың оңтүстік шығысы мен орталығындағы бірнеше провинцияны қалың тұман басты. Салдарынан жолдар жабық тұр. Себебі кейбір жерде көру мүмкіндігі 50 метрден де аспайды. Сондықтан біраз өңірде қауіптіліктің жоғары деңгейі жарияланды. Ал Скандинавия елдерінде сары аяз сақылдап тұр. Швецияда осы аптада кейінгі 25 жылдағы ең суық түн тіркелді. Елдің солтүстігіндегі метеостанцияда термометр бағаны -43.6 градусты көрсеткен. Күннің суығына байланысты темір жол қатынасы тоқтады. Көршілес Данияда қарлы боран ұйытқып тұр. Ал Норвегияда сары шұнақ аяздың салдарынан көлік қатынасы шектеліп, кемелердің суға шығуына тыйым салынды. Жұлдыз Атагелдиева, Ернар Нысанбай, 24 кз. Белден бастап, Қазақстан халықаралық аралды құтқару орнына 3 жыл бойы төрағалық етеді. Ұйым арал аймағының экологиясы мен сол өңірдегі халықтың әлеуметтік жағдайын жақсартуға барынша үлес қосып келеді. Дегенмен сала мамандары қордың мүмкіндіктерін әлі де кеңейте түсу қажет деген пікір ұстанып отыр. Кіші арал теңізі кемеріне келу үшін жыл сайын 3 миллиард текше метр су құйылып тұруы тиіс. Соңғы 3-4 жылда Сырдария өзеніндегі су азайып, айтулы айдынның деңгейі төмендеп кетті, ал тұздылығы артып барады. Ғылым бойынша балық 12 промилде уже уылдырық жаруын тоқтатады, 16 промилде қоректенуін тоқтатады негізінде. Біз былтырғы тексерген кезімізде теңіздің жағдайы өте төмен болды. 10 промилден 24 промилге дейін барды. Шикізат қорының азаюына байланысты енді қазір негізінен осы аралық қазалы аудандарында көптеген заводтар келешек тоқтап қалуы мүмкін. Тіршілік нәрінің тапшылығы трансшекаралық өзеннің жағдайына тікелей байланысты. Халықаралық аралды құтқару қорының 30 жылдығына орай өткен саммитте мемлекет басшысы аралдың негізгі су көзі саналатын мұздақтардың еріп бара жатқанын атап өткен болатын. Президент су бөлуді автоматтандырылған жүйе арқылы бақылау және халықаралық аралды құтқару қорының қызметін жаңа деңгейге көтеру қажеттігінде алға тартуы бекер емес.
Көп деген жобаларды атқара білдік. Қорда ақша ондай болмаған мен. 22 жылы осы бірінші рет Арал теңізінің табанында Қазақстан бөлігінде біз 500 метрден өзі ағып тұратын самоизлив дейміз, орысша скважина бұрғыладық. Сол скважина көп деген жаңағы біздің осы өсімдіктер өсіретін жобаға басқаша технология қолдануға сол қол жеткізіп атырмыз. Арал теңізінің құрғаған табаны 4 миллион гектардан асады. Осынау тұз бен шаң ұшып жатқан аумақты жасыл желекке айналдыру жұмыстары 2000 жылдан басталды. Содан бері 395 мың гектар алқапқа сексеуіл егілді. Ал 2021 жылдан бастап президент тапсырмасына орай 1,1 миллион гектар теңіз табанын өсімдікпен көмкеру қарқын алды. Теңіздегі тіршілікті түлетуге арналған осындай жобалар халықаралық аралды құтқару қорына Қазақстан төрағалық ететін 3 жылда жандана түседі деп сенеді мамандар. Вегетациялық кезеңде су Арал теңізіне суды тастау үшін бізде қараөзек арнасы бар. Қараөзек су қоймасын біз салуымыз қажет. Көктемгі кезеңдерде су мол кезеңде 1 миллиардқа шейін су жинақтауға болады. Халықаралық түрлі жаңа қауымдастықтардың қаржы институттарының назарын бізге аударып, түрлі гранттар немен қолдау көрсеткен мәселелерді біз осы қордың төрағына күн тәртібіне қойсақ деген ойларымыз бар. Мамандар аумағы 40 мың гектар болатын Ақшатау және Қамбаш көлдер жүйесін суландыру үшін Сырдария өзенінен тағы бір бөгет салуды ұсынады. Ал Арал теңізінің солтүстік бөлігін сақтап қалу мақсатында 2005 жылы салынған 9 өткізгіші бар. Көкарал бөгетінің су үңгіп тастаған бөлігін жөндеу жұмыстары биыл жалғасатын болады. Нұрлан Жақпек, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Бәйділдаев, Қызылорда облысы, 24 кезет. Павлодар облысына барған парламент депутаттары өңірдегі ауыл шаруашылығы жерлерінің жай-күйін үңілді. Бүгінде көптеген егістік алқаптарын сор басып кеткен, сондықтан шаруалар өнімділігі жоғары бір ғана дақыл егумен шектеледі. Ал жер өңдеу жұмыстарына жеткілікті көңіл бөлінбейді. Бұрын осы салада еңбек еткен зейнеткерлер топырақтың құрамындағы тұздың мөлшерін азайту үшін бұршақ тұқымдас дақылдармен көп жылдық шөптесін өсімдіктердің көлемін арттыруды ұсынды. Депутаттар фермерлік базар жұмысымен де танысты, тауар өндірушілер мұнда өз өнімдерін делдалсыз сатып жатыр. Көп маңызды мәселелер бар. Осы үкімет тарапынан, мемлекет тарапынан қандай қолдау керек дәл бүгінгі күні. Сол бүгін сұрақтар түгел көтерілді, соны бәрін біз жазып алдық, содырмен ақылдастық. Енді ары қарай өз жұмыстарымызда бүгін талқыланған мәселелер түгелін көтеріп, заңға өзгерістер кіргізіп, ары қарай жұмыс жасаймыз. Ал шымкенттік еріктілер көше тазалауға шыққан коммуналдық сала жұмысшыларына тегін шай мен ыстық нан таратып жүр. Осылайша еңбек адамдарының алғысын арқалаған жандар қайырымдылық акциясын дәстүрге айналдырды. Еріктілер 5 жылдан бері мұқтаж отбасыларды қолдауды әрі медициналық көмек көрсетуді жалғастырып келеді. Аймақтағы әріптесім қоғамға қызмет етіп жүрген волонтерлердің тыныс тіршілігімен танысып қайтты. Қала тазалығына жауапты жандар еріктілер тобымен етене таныс, себебі қысы жазы таң атысымен жұмыстарына жәрдемдесіп, ыстық шай мен бәліш нандарын ұсынып келеді. Еңбек адамдарына жақсы сөзін арнап, көңіл қуантуды да ұмытпайды. Күн суықта кішкене денеміз жылтып, марқайтып, көңілімізді көтеріп кетіп жатқан балдарға, волонтер балдарға үлкен рахмет айтамыз. Осыңыз үлкен күш береді, қуат береді. Еріктілер тобы жақында көп балалы әрі екінші топтағы мүгедек Күнсұлу Ахметоваға айрықша қуаныш сыйлады. Тағдыр тауқыметін тартқан отбасы қайырымды жандардың арқасында баспаналы болды. Бұл белсенді топтың ұйымдастыруымен соңғы 6 жылдың ішінде қоныс тойын өткізген 20-шы отбасы. Өмірде қайырымды жандар өте көп екен, оған көзім жетті. Мінекі ойламаған жерден баспаналы болып отырмын. Сондай-ақ шаһар аумағында еріктілердің бастамасымен ашылған ізгілік дүкені жұмыс істейді. Мұнда кез келген тұрғын қолда бар бағалы заттарын, кәдеге жарайтын бұйымдарын өткізе алады. Сондай-ақ таза киімдерін әкеліп, қайырымдылық акциясына үлес қосуына болады. Былтыр әлеуеті әлжуаз мыңнан аса отбасыға қамқорлық көрсетілді. Қол жетсе алмай жүрген велосипеді болуы мүмкін, немесе өзіне ұнайтын бір жақсы ойыншықтар болуы мүмкін, немесе жақсы бір киімдер болуы мүмкін, өзі қандай арман айтады, біз сол кәсіпкер азаматтарға айтып отырып, сөйтіп 180 баланың арманын орындаған екенбіз. Сонымен қоса 400-ден аса отбасыларға азық-түлігімізді жеткіздік.
Еріктілер ел ішіндегі оқыс жағдайларда апаттан зардап шеккендерге көмектесіп, пандемия кезінде де белсенділік танытты. Қазір олардың қатарын 120 азамат толықтырып отыр. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрмахан Бекмұратов, 24 кезет, Шымкент. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин ішкі саясат саласы бойынша мемлекеттік органдардың өзара іс-қимыл мәселелері жөніндегі кеңес өткізді. Жиынның барысында Ерлан Қарин мемлекет басшысының Егемен Қазақстан газетінде жарық көрген сұхбатында айтылған басым бағыттарға сәйкес ішкі саясат саласында қызмет ететін құрылымдардың негізгі міндеттерін айқындады. Мемлекеттік кеңесші ұлттық құрылтайдың кезекті отырысын ұйымдастыру және оны мазмұн тұрғысынан толықтыру, Наурыз мейрамын жаңа сипатта мерекелеу, Қазақстан тарихының жаңа академиялық жинағын әзірлеу жұмыстарын аяқтау, дүниежүзілік көшпенділер ойынын өткізу, басқа да айтулы іс-шараларының жай жапсарын пысықтау мәселелеріне бөлек тоқталды. Жиын соңында Ерлан Қарин құзырлы мемлекеттік органдарға ішкі саясат бағытындағы жұмыстарды жетілдіруге, қоғамдық келісімді нығайтуға қатысты нақты тапсырмалар берді. Өткен жыл Қазақстан мен Өзбекстан үшін демократиялық һәм әлеуметтік экономикалық қайта құру кезеңі болды. Екі көршінің халықаралық геосаясатта рөлі күшейді, ал ішкі реформалардың астарында қоғамды демократияландыру мен мемлекеттің әлеуметтік жауапкершілігін жоғарылату үрдісі жатыр. Президенттің таяуда республикалық басылымға берген сұхбаты Өзбекстанда да қызу талқыланды. Әңгіменің өзегі ішкі саяси ахуалға байланысты болғанымен сырт елдерге қызықты тұсы көп, дейді көрші елдің сарапшылары. Тақырыпты Ташкенттегі тілшіміз Рауан Мыңбаев тарқатады. Президент сұхбатында Орталық Азияның өзара ынтымақтастығына ерекше маңыз берілген, оның келешегі тұтас аймақтың біркелкі дамуына әсер етеді. Өзбекстандық саясаттанушылар биыл Қазақстанда өтетін Орталық Азия көшбасшыларының кезекті консультативтік кездесуін асыға күтіп отыр. Себебі 6-шы саммитте интеграциялық үдерісті жаңа кезеңге бастайтын шешімдер қабылданбақ. Приоритетом должна оставаться Центральная Азия. Біз үшін басымдық Орталық Азия болып қала береді. Өзара интеграциямызды дамытатын жақтарымыз бар. Бес мемлекет өкілдері біріксе, Еуропалық одақ секілді бір тұтас дербес аймаққа айнала алады. Оның үстіне қазір Орталық Азияның басқа да аймақтарымен бірігіп жүзеге асыратын жобалары бар. Оның барлығы маңызды. Бірінші кезекте экономика үшін пайдалы болмақ. Мұндағы мақсат экономиканың тұрақты өсімін қамтамасыз етуі, ал күрделі геосаяси жағдайда тиімді ынтымақтастықтың берері мол. Аймақ көшбасшыларының C5 қосу бір форматын дамытып, өзектілігін арттыра түсуі бекер емес. Мәселен, былтыр бес ел бірігіп, әлем алпауыттарымен бірқатар кездесу өткізді. Дербес саясат жүргізіп, тиімді экономикалық ынтымақтастық орнатты. Предложивший план по Орталық Азияда түрлі нарықтар бойынша сауда-экономикалық қарым-қатынасты дамыту жоспары бар. Таяуда Кавказ елдерімен осы саладағы байланысты ынталандыратын құжат қабылданды. Ол импорттық-экспорттық кедергілерді азайтып, технологиялық реттеу үшін бірізге келтіруге көмектеседі. Осы арқылы арадағы тауар айналымы 2030 жылға қарай 100 миллиард ақш долларына жетуі мүмкін. Былтыр Қазақстан қолға алған әділетті қоғам бастамалары мен жаңа экономикалық бағдар саясаты нәтиже бере бастады. Мұндай өзгерістің тұтас аймаққа оң әсері мол. Оның үстіне қазақ пен өзбекті жүзеге асырылып жатқан реформаларда өзара ұқсастық бары. Қос тарап саяси жүйелерді қалыптастырудың біркелкі бағытын ұстанып, экономикада тиімді ынтымақтастық орнатып келеді. Рауан Мыңбаев, 24 кезет, Өзбекстаннан. Қазақстан келер жылы төрағалық ететін халықаралық ұйымдарға сырт көзінің көзқарасы қандай, және өз еліміздің ішіндегі сарапшылардың көзқарасы қандай, осы жөнінде осы пікірді бір ортақ бір тоқтамға әкелу үшін біз дәл қазір үш бірдей спикермен байланысқа шыққалы отырмыз. Алғашқы спикеріміз Камран Бухари мырза, ақштан қосылғалы отыр. Камран Бухари мырза New Lines стратегия және саясат институтының Еуразиялық қауіпсіздік және өркендеу бөлімінің аға директоры, Оттава университеті кәсіби даму институтының ұлттық қауіпсіздік және сыртқы саясат жөніндегі маманы. Доктор Бухари, are you with us? Can you hear us? Yes, I can. Dr. Bukhari, let me ask you a couple of questions. What do you think about Kazakhstan's current role in foreign policy and how important is the C5+1 platform? Yeah.
Қазақстанның сыртқы саясаты өте маңызды. Себебі сіздер Қытаймен шекараласасыздар, Ресеймен шекараласасыздар, сіз Түркиямен арақатынас құрып жатырсыздар. Украинадағы конфликт қазір орын алуда, және де оңтүстік Кавказда да сіз бейбітшілік орнатуға тырысып жатырсыздар, және де Қазақстан Орталық Азияда да көптеген мемлекеттермен ынтымақтастық құруда. Және де бұл мемлекет өз аумағындағы көшбасшы болып табылады. Және де эффективті, тиімді сыртқы саясатты Қазақстан барлық тараптарда құруға тырысуда. Әсіресе Ресей, Қытай, Ресей, АққШ тарапынан да жақсы ынтымақтастық құруда Қазақстан рөлі маңызды. Және де Қазақстан белгілі бір сынақтарды бойдан көтеруде, және де олар тепе-теңдікті сақтауға тырысуда. Барлық тараптан да ынтымақ тепе-теңдікті сақтауға тырысуда. Менде тағы да бір сұрағым бар, Бухари Мырза. Тоқаев және де Макрон желтоқсанда бірыңғай су саммиті 2024 жылдың 42-інде Нью-Йоркте болады деп мәлімдеген. Қазақстан бұл саммитке қалай үлес қоса алады? Мен ойымша, Қазақстанның көшбасшы рөлі бар, әсіресе Транс-Каспий коридорын құру үдерісінде, себебі бұл Орталық Азияның құрлықшы мемлекеті. Және де Каспий теңізінің деңгейі төмендеуде, және де біз барлығымыз экологиялық мәселелерді көріп жатырмыз, климаттың өзгеруін көріп жатырмыз, сондықтан бұл саммитте Қазақстанның рөлі жоғары болады, себебі бұл саммит нәтижелері Орталық Азияға да әсер етеді. Франция мен АққШ пен жұмыс істеу, басқа халықаралық ұйымдармен жұмыс істеу, мысалы, Араб әмірліктері мен бұның барлығы Қазақстанға әсер тигізеді. Сондықтан Қазақстан үлкен мемлекет ретінде, және де өзінің мүддесі бар мемлекет ретінде бұл саммитте үлкен маңыздылыққа ие. Және де климаттың өзгерісі Қазақстанға қаншалықты әсер ететінін өзіміз білеміз. Сондықтан Қазақстанның бұл тұрғыдан шаралардың бастамасы өте маңызды. Себебі құрлықшы мемлекет ретінде су кризисін Қазақстан өте қатты баста кешіруде. Бухари Мырза, уақытыңызды бөлген үшін рахмет, және де бізге қосылып өзіңізді ойыңызбен бөліскен үшін рахмет. Жалғастырсақ, бүгін біздің студиямызда екі бірдей маман отыр. Әмір Башбаев, Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрлігінің жанындағы сыртқы саяси зерттеулер институтының талдау және болжамдау тобының басшысы, және Тасым Ризат Берікұлы, саясаттанушы, Қазақстандық қоғамдық даму институтының қоғамдық процестерді зерттеу орталығының басшысы. Қош келдіңіздер. Жаңа ғана зум арқылы болған сұхбатты одан әрі жалғастырсақ, ең бастысы Қазақстан биыл Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы аясында Франциямен бірлесе отырып, жаңағы біз айтқан One World Summit халықаралық шарасын өткізеді. Бұл жөнінде уағдаластық, биыл шара АққШ-та өтетін болды. Дәл осы халықаралық алаң су қауіпсіздігі, азық түлік қауіпсіздігі мәселесіне келгенде Қазақстан үшін қандай салмақты үлес қосады? Тек қана Қазақстан үшін емес, жалпы Орталық Азия мемлекеттері үшін. Бұл қазіргі кезде климаттың өзгеруіне байланысты су мәселесінің өзектілігі, онымен тығыз байланысты азық түлік қауіпсіздігінің өзектілігі өте күннен күнге арта түсуде. Сондықтан біздің осы Франция мемлекетімен осы шараны бірігіп өткізу жайындағы жеткен уағдаластық біздің Қазақстан дипломатиясының жетістігі деп санаймыз. Өйткені біздің өңірдегі болып жатқан су тапшылығының өзектілігі жыл сайын жылдан жылға артып келе жатыр. Ал енді осы халықаралық форумның біздің өңірге қандай жақсы әсер етуі мүмкін деген мәселені сұрақты ашатын болсақ, біріншіден бұл халықаралық қауымдастықта бүкіл Біріккен ұлттар ұйымының мүше мемлекеттері қатысатын халықаралық қауымдастықтың назарын біздің өңірімізде болып жатқан су проблемасына, азық-түлік проблемасына аударуға біз мүмкіндік аламыз. Екіншіден осындай мәселелер жер бетіндегі басқа өңірлерінде болып жатса, солардың шешімін тапқан басқа елдердің тиімді шешімдері болса, соны біз пайдалануға мүмкіндік аламыз. Демек, тәжірибені тәжірибе алмасу, бұл жерде тәжірибе алмасу, пікір алмастыру, ой бөлісу. Тағы бір мәселе,
Біз осы су тапшылығын жағдайында суды қалай үнемдеу керек, суды қалай өлшеу керек. Соларды осы дамыған елдердің инновациялық технологиясын және инвестициясын біздің Орталық Азиядағы осы су мәселесін шешуге тартуға мүмкіндік аламыз. Үлкен кешенді су мәселесі, жалпы қауіпсіздік мәселесі үлкен кешенді комплексті түрде осы саммитте қаралады деп отырсыз. Өйткені жасыратыны жоқ, біз көрші елдерге, мысалы Қытай болсын, азық-түлікті қамтамасыз ететін, азық-түлікті өсіру үшін міндетті түрде аймаққа су қажет. Ал су тапшылығы мәселесі соңғы жылдары өзекті болып келе жатыр. Егер батыстың сол аналитиктерінің, талдаушыларының пікіріне сүйенсек, тіпті алдағы уақытта Орталық Азияда болуы мүмкін соғыстардың өзі су соғыстары деп болжанады, жасыратыны жоқ. Осы ретте соңғы жылдары мынау мемлекетаралық су энергетикалық консорциум құрудың қажеттілігі айтылып жүр Қазақстанның тарапынан. Дәл осы алаң саммит осы мәселені шешуде қандай да бір ілгерілеуге, қандай да бір тың шешімдерге келуге мүмкіндік береді деп ойлайсыз ба? Су Орталық Азиядағы су энергетикалық консорциум, сіз дұрыс айттыңыз, бұл біздің Қазақстанның бастамашылдығымен осы соңғы жылдары көтеріліп келе жатыр. Біздің көрші елдер негізі қолдау көрсетеді. Қолдау көрсетіп отыр. Құрайық дейді бұл жағынан. Бірақ та әр елдің, біздің Орталық Азиядағы екі үлкен артерияның бойында орналасқан елдердің әр қайсының өзінің бір мүддесі бар. Су жағынан, энергетика жағынан. Сондықтан су энергетикалық мемлекеттер үшін ол былай қарағанда сол ықпалды күшейтудің бірден бір ресурсы болып табылады. А біздің жағдайымызда біз үшін осы проблеманы біз халықаралық форумға шығарған кезде біз қай қырынан айтқанымыз жөн деген мәселені өзара пысықтап алған да жөн шығар. Өйткені біз мына жақта ішінара өзіміз пысықтап алғанымыз. Жағын қай қырынан деп отқаным, біз осындай құрмақшымыз, осындай бізде уағдаластық бар, талқыланып жатыр. Соған біз жағы халықаралық қауымдастық жағынан қандай қолдау, көмек көрсетіледі. Сол жағынан мәселені көтерсек, сонда ол белгілі мәселе, белгілі проблема, сонда осы біз бір шешімін табуға бір түйін бір тетіктер құруға, осыған бір шешім табуға, бір баратын бір жолды табуға мүмкін болар еді. Егер сыртта өмір сүретін адам есебінде, немесе сырт мемлекеттердегі күн тәртібінде тұрған, өзекті күйіп тұрған мәселелер туралы айтатын болсақ, мысалы жаһандық климаттың өзгеру мәселесі өзге мемлекеттер үшін, әсіресе батыстың дамыған мемлекеттер үшін кәдімгідей күйіп тұрған мәселе. Біздің кеңістікте бұл мәселе көп айтыла бермейді. Климаттың өзгеруімен күрес, Орталық Азиядағы су ресурстарын тиімді пайдалану, сіз айтып отырғандай суды үнемдеу мәселесі, және аралды қалта қалпына келтіру мен Каспий теңізін сақтауда тағы қандай алаңдар осы ретте коммуникация алаңы бола алады біздер үшін? Жаңа бір сөзіңізді айттық, Орталық Азия мемлекеттері алдымен өзінара, ішінара келісіп алу қажет деп. Орталық Азиядағы су тапшылығы қазіргі кезде қаншалықты күрделі болса, ал соны сол осы мәселемен айналысатын халықаралық ұйымдар или немесе басқа алаңдар керісінше аз. Бұл жерде бізде айтатынымыз институционалды түрде бір ғана ұйым құрылған Орталық Азияда. Ол аралды құтқарудың халықаралық қоры. Бірақ өкінішке орай соңғы жылдары бұл қордың жұмысы өте табанды, әрі қарай ілгері жылжып келе жатқан жоқ, өйткені кейбір елдер, Қырғызстан мемлекеті, кейбір елдердің ұстанымдары бойынша аралдың проблемасы. Ол енді Қазақтың проблемасы деп қарайды. Ол енді сіздердің проблемаңыз дегенге сондай бір ұстанымға сайып келеді олардың айтқандары. Сондықтан қазіргі жағдайда мына жаһандық климаттың жылуына байланысты Сырдария мен Амударияның жоғары жағында орналасқан мемлекеттер аралды шешкеннен гөрі ана солай осы үлкен екі өзеннің бастамасын алатын мұзды сақтау жайында осыған көкөн климаттың мәселесіне осы ретте ақылды түрде бір жағынан айланы да қоса отырып Қазақстан халықаралық күн тәртібіне аралдың проблемасын шығара алады деген үлкен дипломатиялық көрегендіктің үлгісі деп қарауға болады. Бүгін біз жаңағы One Water Summit туралы айтып отырмыз. Оның сыртында басқа да үлкен форматтар бар халықаралық деңгейде. Өзіміздің мәселемізге назар аударылатын. Соның бірі S5+1 форматы.
S5+ бір форматы. Қытай мен арады да, Европа мен арады да, Америка құрама штаттары мен арады да, бейл өзекті болып келе жатыр. Осы ретте сізге сұрақ қойғым келеді. Бейл Қазақстан 4-1 халықаралық ұйымға төрағалық етеді. Ол Шанхай ынтымақтастық ұйымына төрағалық, ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымына төрағалық, Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралар жөніндегі кеңеске төрағалық. Осы алаңдар бізге күн тәртібінде қандай өзекті мәселелерді алға шығаруға және шешуге ұмтылыс ретінде қарастыруымызға болады? Және бұл ұйымдарды қалай трансформациялайды Қазақстан өзінің төрағалық кезінде? Институтын алдық тұрғыда. Біріншіден, ең маңызды аңғаратынымыз, Қазақстан осы жылдары өзінің халықаралық қатынастарда ең жауапкершілігі мол субъектісі ретінде танытылды. Соның арқасында жаңағы Қазақстанның төрағалық етуіне аясында бас назар Қазақстанға ауып отыр. Яғни Қазақстан қандай инклюзивті бағыттарды ұсынады деген. Оның мысалы шет жағасын Минскте өткен жиында мысалы ұжымдық қауіпсіздік бойынша президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев бір шамасын айтып отқан болады. Мысалға жаңағы кейбір ұйымдар басынан белгілегендей жаңағы қорғаныс ұйымы ғой. Оны шабуылшы ықпалға ығыстырғысы келді. Бірақ одан гөрі жаңағы бейбітшілік мақсатта қолдану, содан кейін волонтерлік саласын дамыту қауіпсіздік мәселесі бойынша, одан кейін төтенше жағдайларда өзара іс-қимылды жақсарту. Мысалға қазір ШОС туралы айтып отырсыз ғой, Шанхай ынтымақтастық ұйымы туралы, ұжымдық қауіпсіздік ұйымы. Оның барлығының аясындағы түпкі мақсат жаңағы Қазақстан түсініп отыр қазір әлемде сенім дағдарысы орын алғандығы. Сондықтан да осы ұйымдардың аясында біріншіден аймақтық механизмдерге көп мемлекеттегі сенімсіздік танып отыр. Сондықтан да Қазақстанның басты мақсаты сенімді қайтару, екіншісі басты бағыттарды инклюзивті салаларға бұру болып табылады. Мысалы? Мысалға жаңағы төтенше ұйым болғанымен, бірақ төтенше жағдайларда мемлекеттердің өзара әрекеттесуінің алгоритмі әлі жоқ. Мысалы өрт бола алған жағдайда? Әрине, бұл мемлекеттің күші келмейтін жағдайда, мысалға қалай ұжымдап көмекті саламыз, мысалы оның алгоритмі жоқ, сол алгоритмді енгізу болып табылады. Екіншісі, азаматтық қоғамды да осы ұйымдардың жұмысына белсенесін тарту. Жаңағы айтып отырған су мәселесі бар, оның бір жалпы мемлекеттің ықпалымен ғана шешілмейтін мәселелер ғой. Өйткені азаматтық қоғам тарапынан да ықпалдастық болу керек. Сол салаларға да басты назарды бұру болып табылады. Ал енді бұл мәселелерді негізі екі үлкен блокқа бөлуге болады. Бұл дәстүрлі сын қатерлер, жылдан жылға әр ұйымның жалпы келетін кейін әр мемлекет өзінің көзқарасымен келеді төрағалыққа. Ал енді бұл Қазақстанның көзқарасы қандай дегенде, біріншіден Қазақстан әрбір мәселені бейбіт жолмен және конструктивті диалог құру арқылы шеше алатындығына сенімді, және де бұл механизмдердің артуына, нығаюына күш салады барынша. Мысалға жаңағы түркі мемлекеттерінің ұйымы, сіз айтып отырған АОСШКі, оның барлығы кезінде бастама негізінде басталды ғой, бүгінде үлкен ұйымдарға айналып отыр. Барлығы емес, иә? Иә, әрине, бірақ мақсат көзделген. Мысалға түркі мемлекеттерінің ұйымының арасында соңғы астында қабылданған декларацияда 150 шақты астам пункт бар. Соның басшылығы негізі алдағы мақсаттарды көздеп отыр. Оның барлығы тарих саласында болсын ықпалдастық, әлеуметтік мәдени саладағы ықпалдастық. Екіншісі, ең бастысы бұл ұйымдардың арасында бүгінгі таңдағы біз аңғаратын басты мәселе саяси жігер бар. Бұл енді алдағы уақытта көптеген жылдан бері жинақталып қалған мәселелердің сәлден ілгерілеуіне әкеп соғуы керек. S5+1 форматындағы Қазақстан алға шығарғысы келетін ең өзекті тақырыптар қандай? Және сұрақ ортақ жалпы. Бұл жерде біріншіден S5+ форматының өте ұтымды болғанын аңғаруымыз керек. Бұл мемлекеттердің ішіндегі Орталық Азия мемлекеттерінің ішінде өзара қажет емес бәсекелестікті тудырмай, керісінше ортақ күн тәртібін белгілеп, оны мешуға мүмкіндік берсе, ал жаңағы алпауыт мемлекеттерге әр мемлекетпен жеке сөйлеспей, керісінше ортақ мәселені бір алаңда талқылауға мүмкіндік беріп отыр. Соның нәтижесінде сіздер білесіздер, мысалы соңғы 10 жылдың өзінде жаңағы Үндістанмен, Еуропамен бөлек, АқШпен бөлек, Ресеймен бөлек, Қытаймен бөлек жиындар өткен болатын. Оның барлығы жаңағы біртіндеп керісінше халықаралық күн тәртібіндегі мәселелерді емес, аймақтық, орталық азиялық мәселелерді алға шығаруға мүмкіндік берді. Енді алдағы уақытта жаңағы осы форматтың аясында да
Казахстан жана су маселесин, Орталык Азияда жана климаттык мигранттар маселесин тундауы мүмкүн. Экинчиси жанагы Орталык Азиянын халкын санын артып келе жатыр. Осы маселеде жана жумушсуздук маселеси, жана жаштарды бос убакытын камтуу деген да жанама маселелер бар да. Сол маселелерге мүмкүндүк назарды аударууга мүмкүндүк алды. Демек күн тартымына чыгатын такырыптардын аясы өтө көп. Сонун калай биз өмүрлүк элдер биригип шоғырландырған ұстанымызды ұстана отырып, сол қарсы тарап жаңағы Қытай болама, Америка болама, Ресей болама, солардың мүмкіндіктің барлық мүмкіндігінше біздің мәселелеріміз шешуге аудару керек осы. Бұрындары бөліп алдай билей бер деген стратегия ұстанатын алыптар. Қазіргі таңда Орталық Азияға бір ортақ бір организм есебінде қарап отыр, Орталық Азияға. Ол жерде Орталық Азияның елдерінің өңірлік субъект ретінде халықаралық қатынастарға қазір қатысуы, соның аясында сонымен бірге жыл сайын болатын Орта Азия елдері басшыларының консультативтік кездесулері өте маңызды рөл ойнап жатыр қазір. Жаңағы әлгінде айтқан төрт ұйымға төрағалық Қазақстан үшін не береді деп ойлайсыз? Шанхай ынтымақтастық ұйымына төрағалық бар, ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы бар, Азиядағы өзара іс-қимыл шаралары бар. Бұл Қазақстан үшін аймақтық қауіпсіздік пен тұрақтылықты сақтауға, сауда экономикалық, көлік логистикалық салаларын әрі қарай дамытуға үлкен бір серпіліс береді деп ойлаймын Қазақстан үшін. Тек қана біздің осы елдерде, осы ұйымдарда біздің алдағы болатын төрағалығымыз тек қана біздің Қазақстанның өңірдегі ықпалы ғана емес, бүкіл Евразия кеңістігінде осы мәселелерді әрі қарай жылжытуға үлкен бір үлкен мәселелер бар, бірақ тағы да мысалы энергетикалық мәселелер бар да. Көлік дәліздерінің әлеуетін мүмкіндігінше пайдалану. Қазіргі таңда Қытаймен арада келісім бар. Ал S5+1 форматтар Қытаймен арадағы, ол Еуропамен арадағы, Америка Құрама Штаттарымен осы біздің көлік транзиттік потенциалымызды немесе мынау ресурстарды тасымалын диверсификациялауда қандай мүмкіндіктер береді осы жолда? Логистикалық мүмкіндіктеріміз бар шығар. Халықаралық қатынастардың шиеленіскен жағдайында мына біздің орталық дәліз деп аталамыз, Транскаспий арқылы өтетін транскаспийлік халықаралық көлік бағыты өте маңызды рөл ойнап отыр. Осыдан бірнеше жыл бұрын егер біз осы дәліздің осындай өзектілігі артады десек, оған біз бір сенімсіздікпен қарар едік. Қазіргі жағдайда Қытай мен Еуропа арасындағы жүк тасымалдаудың артуы негізінен осы дәліз арқылы қазір іске асырылып отыр. Сонымен қатар, егер жаңа S5+1 десе Қытаймен алатын болсақ, әрине Қытай біздің Қытаймен арадағы өңірлік елдердің саясатында біз бұл керек емес бәсекелестікті де болдырмауға бағытталу керек. Қазіргі кезде өздеріңіз білетіндей Қытай, Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстан арқылы салынатын темір жол жобасы жоспарланып отыр. Ол үлкен қиындықтар туғызатын мәселе болып отыр. Егер ол салынса, біз Қазақстан аймағы арқылы өтіп жатқан жүктердің кейбір бөлігі сол дәліз арқылы өтетін болады. Бірақ та ол біз негізі мына тек қана өз жағдайымызды ойламай, өңірдегі елдердің дамуын ойласақ, ол альтернативті бағыттың болғаны бір жағынан жақсы. Өйткені ол Маратта тікелей Түркменстан арқылы, Түркмен башы порты арқылы, Каспий арқылы Кавказға, оңтүстік Кавказға барады, әрі қарай Қара теңіз, Түркия арқылы Еуропаға барады. Бұл жерде тағы бір айтатын мәселе, тек қана мына шығыс-батыс бағыты бойынша емес, солтүстік-оңтүстік бағыты бойынша да бұл жерде жақсы бір мүмкіндік пайда болады. Ол жаңағы проект, жоба іске асырылған кезде біз Өзбекстан арқылы өзімізде тікелей, бізде Түркменстан арқылы Иранға оңтүстікке қарай жол бар. А егер Ауған мәселесі егер шешіліп реттелетін болса, Өзбекстан арқылы біз Ауғанстан арқылы Шығыс Азия мемлекеттері оңтүстік Шығыс Азия, Пакистан еліне мысалы тікелей шығып, сол жақтағы үлкен ашық мұхитқа шығатын порттарын пайдаланып жүк тасымалдау мәселесінде біз өте бір өзіміздің транзиттік потенциалымызды кеңінен ашар едік. Иә, мына жерде сыртқы нарративтарға үлесіп кетпеу керек.
өйткені бұны жаңағы Орталық Азияда пайда болып жатқан балама жолдарды көбінесе бірін-біріне бәсекелес ретінде танытады, яғни Қазақстанда айналып өтіп жатыр, Қазақстан пайдасынан. Керісінше, Қазақстан өзі мүдделі, ол Орталық Азияның үйлесімділігін артады, және де жаңағы Орталық Азияның жалпы инфрақұрылымының дамытуына әсер етеді. Ал біртінде, сіздер білесіздер, ең мықты сауда жолдарында ешқашанда қақтығыстар болмайтындығын. Сондықтан да бұл Орталық Азияның қауіпсіздік мәселесіне де жанама әсер етеді. Мен түйген үлкен бір мәселе, биылғы Қазақстан төрағалық ететін ұйымдар болсын, басқа да халықаралық саммиттердің аясында Орталық Азия елдері үшін өзара келісіп, түйсініп бір-бірімен жақсы бір коммуникацияға келудің бір алдын ала алық шарты, өзек шарты болады. Өйткені бұған дейін, мысалы, сол деңгейдегі саяси ерік-жігер болды деп айта алмаймыз. Өзге Орталық Азиядағы мемлекеттердің көшбасшыларының тарапынан да. Сондықтан биылғы Қазақстан төрағалық ететін алаңдардың коммуникациялық аясында Орталық Азиядағы мемлекеттер бір-бірімен түйсінісіп, ортақ бір коммуникациялық шешімдерге келіп, үйренетін бір тәжірибе алаңы деп те айтуға болатын шығар. Орталық Азия мемлекеттері үлкен сабақ алған секілді осы 30 жылда. Сіздер білесіздер, 90-шы жылдарының да осы жобалардың көбі айтылған болатын, мықты-мықты идея ұсынылған болатын, бірақ жаңағы кейбір Орталық Азия мемлекеттерінің сол кезде саяси басшылары да көрегенсіздік танытып, жаңағы үлкен паузаға қойып қойған болатын. Ал енді өмірдің өзі жаңағы пойға басып, бұл жобалардың жаңадан жандануына әкеп соқты да. Енді жаңағы біртіндеп жаңағы Орталық Азия мемлекеттерінің кез келген мемлекеті пайда көре бастады. Яғни бұл жерде енді олар өздері мүдделі отыр. Жаңағы мысалы Қазақстан тарапынан кезінде айтылған мемлекет басшыларының консультативтік кеңесін мысалға соңғы 5 жылда қалай керемет өрбей түсті. Екіншісі мәселе, парламент аралық үйлесімділікті арттыру мәселесі бойынша да өте кең жұмыстар атқарылды. Содан кейін Орталық Азия мемлекеттерінде аймақ аралық форумдарын өткізу, жаңағы Түркістан, шекаралас мемлекет Ташкенттің өзінде де талай жиындар өтті. Бұның барлығы негізі үйлесімділік бар екендігін көрсетіп отыр. Енді басты мәселе, жаңағы үміттенеміз, бұл үлкен мүмкіндікті қолдан ұстап шығарып алмайтындығы. Толықтырып өтсем, осы біздің Орталық Азия мемлекеттері жаңағы айтылған ұйымдардан басқа біздің түрік мемлекеттерінің ұйымы бар. Биыл 10-шы саммитін өткіздік, Түрік Тайм деген біздің Астанада төрағалығымызбен. Бұл жерге де Тәжікстаннан басқа біздің Орталық Азия елдерінің бәрі қатысады. Ол жерде түрік әлемінің 2040 жылға дейінгі даму стратегиялық тұжырымдамасы қабылданған. Ол жердегі ең өзекті мәселелер негізі сауда экономикалық мәселе, мәдени гуманитарлық мәселелер, энергетика саласындағы өзара әріптестік, ынтымақтастық өте белсенді жұмыс іске асырылып жатыр. Ол жаңа айтылған Транскаспий арқылы өтетін энергия дәлізді көбінесе тек қана мына Қытай мен Еуропа арасындағы жүк тасымалдау емес, энергетикалық шикізат көздерін тасымалдауға да пайдалануға мүмкіндік болып отыр. Яғни Қазақстан өзінің сыртқы саясатында барлық мүмкіндіктерді сарқа пайдаланды деп айтуға болады. Тіпті геосаяси жағдайдың шиеленіскеніне қарамастан, кейбір мәселелерді саясиландыруға деген талпыныстың болғанына қарамастан, көршілерімізде болып жатқан жағдайға қарамастан, және осының бір тағы бір көрсеткіші біздегі инвестиция тартудың ауқымы. Соңғы келтірген халықаралық рейтингке қарайтын болсақ, әлемде инвестиция тартуда алдында алғашқы ондыққа іліккен екен. Төртінші орында Қазақстанның алдында Камбоджа тұр, Филиппин тұр, Ирак, және Ирактан кейін Қазақстан орналасыпты. Азиядағы, көпшілік Азиядағы мемлекеттер, бұл да жаңағы сарапшылардың келесі ғасыр Азияның дәуірі болады деген бір үлкен саяси болжамын, бір шындыққа айналып келе жатқанның көрінісі секілді. Жалпы инвестицияның да жақсы келуі, қиын жағдайға қарамастан ағылып келуінің өзі сыртқы саясаттағы біздің еліміздің үлкен жетістігі деген месседжмен бүгін хабарымызды қорытындыласақ, студиямызға келіп, сауалдарымызға жауап бергендеріңізге үлкен рахмет. Бізді ертең сағат 19:00-де дәл осы уақытта прайм тайм хабарынан күтіңіздер. Сау болыңыздар.